Сексір десе секіретін жайында, ауырады бір бармаса айында. Тек тақанса отырып, салаттарды опырып, киініп ап тап болады дайынға. Жібереді тілектерін жаттаған, апарады подаркісін сақтаған. Билегенде секіріп, бет аузы көпіріп, ақырында мас боп қалады өтіріп. Ерке қыздар қайда екен жандарым, алтын бұлар қоя берші қалғанын. Еркелейді, алдайды, бетке тіке бармайды, осындай қыз менің де бір арманым. Күле салат түр бермейді оңайға, арман болған ерке қыздар талайға. Жарасады өзіне еркелеген сөзі де, Құдай, Құдай жаным десең болмай ма? Бірақ бұлар бір кездері қауіпті деп ойлама, бір минусын тауыпты. Еркелігін көрмесең, внимание бөлмесең, болды бітті. Түрің құрсын арманымен алысқан, түстерінде ханзадамен танысқан. Самоценка биіктігі соншалық, аспандағы самолетпен соғысқан. Жігіттерді менсінбейді өзінше, бір жігітті позор қылды көзімше. Қайтеді екен осы қыздар тасымай, жігіттердің махаббатын сезінсе. Ойбай сұмдық қарамайды жігітке, жігіт бұның армандарын біліп пе? Сөз салмасаң Париж дейтін қалада, армандама артып жүрме үмітте. Біздің үйдің мақтаны, өз үйінің қонағы, бір сұлумен бір тойым бар, бір су бота болады. Бар шаруаны сараптап, салып едім ақылға, жаңалық бар анашым, той болады жанымда. Жаным орап көк белге, шегітеді от кеуде, хабардар бол ағайын, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, ойлық күнді тастадым, көтеретін тойымды қайдасыңдар достар? Көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым? Алғыс деген әнін орындап. Көкжиек күн сәулесін таратқанда, бақыт бар көрінбейтін әр ақ таңда. Біз ұйықтап кеткен жоқпыз мәңгілікке, оятқан сансыз алғыс жаратқанға. Қалдырмас өмір атты жолда жалғыз, бағыңды бағала да тәубаңа түс. Жарықты сыйлып беріп, сана беріп, жасаған жоқтан барлық Аллаға алғыс. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. Алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Көрінсе тіршілікте күндестерің, жөн болар жылы жұмсақ тілдескенің. Алғыс айт дұшпанды да досыңдай көр, оларсыз биігіңді білмес еді. Жақсы сөз жанымызды байытар тек, жаманның жала жауып айтар кек. Сағаттай сырғып жатқан дүниеге, алғысың алғыс болып қайтады тек. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс